Облыста 23-29 сәуір аралығында иммундау апталығы өтеді. Жыл сайын ұйымдастырылатын бұл шараның мақсаты халыққа екпенің маңызын түсіндіру. Апталық аясында маусымдық аурулардың алдын алуы да көзделген. Бұл елімізде дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бастамасымен тұрақты түрде жүзеге асып келеді. Айта кетейік, соңғы 3 жылда өңірде қызылша ауру тіркелмеген, дәрігерлер бұған азаматтарды вакциналау себеп дейді. Бір жас, алты жастағы жоспарлы екпелер, және сонымен қатар бұрын мына пандемияға байланысты көп балалар егілмей қалды ғой бізде. Сол балалардың екпесін толықтыру мақсатында бір жас пен 18 жастағы балдардың арасында екпе жұмыстары, және 30 жасқа дейінгі үлкендерді, 55 жасқа дейінгі медицина қызметкерлерін барлық осы жұқпалы ауруларға қарсы екпелер жүргізіледі. Жоспарымыз бар. Сол жоспарға сәйкес екпелер орындалуда. Екпеге тиісті адамдар, контингенттер екпемен ай сайын қамтылып бақылауда. Қызылша инфекциясы таза вакцинамен реттелетін инфекцияларға жатады. Оның емдейтін дәрілер де жоқ. Тек қана алдын алу профилактикасы бар. Ол екі рет вакцинация арқылы. Бірінші 12 айға бір жасқа толған кезде 12 ай жасында, және 6 жаста бірінші класқа баратын кезде екінші ревакцинациясы. Сол екі вакцинациясын бала уақытында алса, онда ол баланың ағзасында тұрақты қызылшаға қарсы иммунитеті бар деп есептеледі.